тураған етпен тең, қарашада таусылуға жақын. Алда жел 90, мерекесі көп, отандастар 11 күн тынығады. Амандықтарыңызды тілеймін, аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен аңдатпа. Сайлау алды бағдарламасын қабылдады. Елордада Нұр Отан партиясының 20-ші съезі өтті. 9-шы азаматтық форум өтті. Алматы облысы бойынша 5 үкіметтік емес ұйым марапатталды. Көшбасшы 2020 Алматы облысы әкімінің жүлдесі үшін тағайындалған дәстүрлі байқаудың 20 жеңімпазы жарияланды. Жүрдек трамвай түрік инвесторлары Алматы мен Талғар арасында жеңіл рельсті қоғамдық көлік қатынасын орнатпақ. 2021 жылға жоба жоспарларын нақтылады. Аудан қала әкімдерінің дәстүрлі тыңдаулары аяқталды. Дәуірден озған дара тұлға. Аптада Егемен Қазақстанда Алматы облысының әкімі Амандық Баталовтың дәл осы тақырыппен көлемді мақаласы жарық көрді. 1-ші желтоқсан Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті күні қарсаңындағы ой тұжырымы. Мақалада Амандық Ғаббасұлы тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың заман жаңғырған сайын жаңғыра түсетін жасампаз істері туралы жазыпты. Жолды іздемеу керек, жолды салу керек деген тәмсіл расында елбасындай қайсар қайраткерге арналғандай деп тұжырымдапты. Өткен күннен деректі дәйектер келтіріпті. Тәуелсіздікке енді қол жеткізген шақта Амандық Баталов Алматыдағы бұрынғы Ленин кейінгі Жетісу ауданын басқарған тын. Жалақы мен зейнетақы төлеу мың шақ. Елбасы Алматы қаласы аудандарының әкімдерін қабылдап, халық жағдайына қанығыпты. Ел басқарған азаматтарды жігерлендіріпті. 8 мың жұмысшысы бар Киров зауыты Амандық Ғаббасұлы басқарған ауданда орналасқан тын. Үлкен өндіріс орнына барынша қолдау көрсетіпті. Әкімдерге де халыққа да бұл уақытша қиындықтар екенін айтып, жарқын болашаққа сендіріпті. Сол уәде ақиқатқа айналды. Оны орындау үшін елбасы дамылсыз еңбек етті. Аяусыз тер төкті деп жазды Баталов. Үзінді оқи кетсек, өз басым елбасының үшерек қасиетіне тәнті болдым. Біріншісі ол кезгелген мәселеге кеңістік көкжиегінен қарай алады. Екіншісі әр іске терең бойлап зерттеп шешім қабылдайтындығы. Үшіншісі алысты көре алатындығы келешекті болжай білетін көрегендік қасиеті. Мұндай айрықша қабілеттердің бір адамның бойында тоғысуы сирек құбылыс. Тек феномен тұлғаларға тән деп жазыпты. Сөз соңында Алматы облысы Нұрсұлтан Әбішұлының туған жері. Бұл облысты басқарып отыру мен үшін зор мақтаныш, әрі үлкен жауапкершілік деп атап өтіпті. Әрі аймақтың жетістіктері мен жеңістері елбасының тікелей қолдауының және жетісулықтардың берекелі еңбегінің арқасы екендігіне тоқталыпты. Абыз аңыз адамға айналған тарихи тұлғаға амандық тілепті. Мақаланың толық мазмұнымен Егемен Қазақстан газетінің 26 қараша күнгі нөмірінен танысаласыздар. 2020 жыл адамзатты 2020 түрлі күйге салды. Алда 2021 кезегін күтіп тұр. Жақсы жыл болғай. Қазақ үшін елеулі, ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы, саяси тұрғыда да салмақты, мәжіліс пен мәслихат депутаттарының сайлауымен басталмақ. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың айтуынша, алдағы сайлау қоғам бір тұтастығын, береке бірлігін бекемдей түсерлік. Барша сайлаушыларды азаматтық белсенділік танытуға шақырды. Өзі президент ретінде науқанның ашық, әділ, заңды өтуіне кепілдік беретіндігін мәлімдеді. Аптада Нұр Отан партиясының кезектен тыс 20-шы съезіне қатысты. Жетекші партияның сайлауалды бағдарламасы қабылданды. 5 жылдық жоспары бекіді, 4 басты бағыт белгіленді. Біріншісі, әр азаматқа өз әлеуетін жүзеге асыру үшін тең мүмкіндік беру. Екіншісі, дені сау интеллектуалды ұлт қалыптастыру. Үшіншісі, аймақтар экономикасын тұрақты дамыту. Төртіншісі, халыққа құлақ асатын мемлекет және жауапкершілігі зор азаматтар қоғамын құру. Тоғытері, Тоқаев елдегі реформалар Нұр Отанның әлеуетіне сүйене іске асатындығын айтты. Әлемдік ахуалға қарамастан партия мен үкімет 5 жылдық жоспарды жүзеге асыруға бар күшін тоғыстырмақ. Аталған міндеттерді орындау үшін 21 триллион теңге жұмсалмақ. Өзгерістер жолы әр азаматқа лайықты өмір. Бұл Нұр Отандықтардың сайлау алды бағдарламасының атауы. Негізгі 4 бағытқа басымдық берген. Бірінші, әр азаматқа өз әлеуетін жүзеге асыру үшін тең мүмкіндік беру.
мемлекет атаулы әлеуметтік көмекті шын мәнінде мұқтаж адамдарға беру керек. Ең бастысы әлеуметтік әділдік. Сол себепті мұқтаж жандарға қамқорлық жасауға баса мән береміз. 5 жылдық жоспар да елеулі. Әлеуметтік салаға ерекше назар аударылады. 20 заманауи медицина орталығы мен 2 ғылыми клиника ашылады. Жоғары деңгейлі 2 жоғарғы оқу орнын ашу мен 800 жаңа мектеп салу жоспарда. Гранттар саны 50%-ға артады, яғни 75 мың студент тегін білім алады. Студенттер шәкіртақысы 2 еселенеді, ал магистр, докторанттар стипендиясы 1,5 есеге өседі. Дәрігер, мұғалім, тренер еңбекақысында да өсім болады. Алдағы 5 жыл ішінде әлеуметтік төлемдерді жыл сайын индекстеу үшін 3 триллион теңгеден астам қаражат бөлінеді. Жеке көмекші қызметін пайдаланбайтын бірінші топтағы мүмкіндігі шектеулі азаматтардың барлығына қосымша әлеуметтік қолдау көрсетіледі. Осыған орай берілетін арнаулы жәрдемақы ең төменгі күнкөріс деңгейінің 1,4 есе көбейтілген мөлшеріне тең болады. Жалпы партия жоспарының бір парасы осы, ал осы іске ықпал ететін депутаттар алдағы сайлауда анықталады. 20-шы съезде тізімі бекітілді. 126 кандидат бар. 77-сі партияшілік праймерис қорытындысы негізінде анықталған. Ал 49-ы орталық партия квотасы бойынша тізімге енді. Қатарында Алматы облысынан 8 кандидат бар. Бірі көпбалалы ана, журналист Әлия Маратқызы. Алматы облысының Қарғалы ауылынан осынау үлкен мінберге праймериз арқылы келіп отырмын. Өзім тұратын аудандағы 24 ауылдық округті түгел аралап, тұрғындармен кездестім. Оларға партиямыздың бағдарламасын түсіндірдім, аманаттарын жинадым. Дебат кезінде партияның сайлауалды бағдарламасын жан-жақты талдап, айтып бердім. Бағдарламадағы әйелдердің басшылық орындардағы үлесі 30%-ға жетеді деген мақсаттың орындалатына толық сенемін. Сенімін білдіріп, жиында өз ойын айтты. Әйелдер мәселесін шешуге арналған комитет құруды ұсынды. Онысы елбасы, партия төрағасы Нұрсұлтан Әбішұлы назарынан тыс қалмады. Жаңағы делегаттардың сөйлеген сөзінің ішінде керемет жақсы ойлар болды. Әлия Әбсеметова әйелдер жайында жеке бір орган болу керек деді, оны үкімет қарап шықсын, ол қалай екен. Бізде шынында да әйелдерді қолдайтын ана министерсі, мына министерсі да бір комитеттер бар. Әйелдердің мәселесін қарау керек. Бүгін көп жағдайлар бар. Мынау карантин кезінде отбасындағы талан-тараж көп болып кетті. Отбасындағы қылмыс көп болып кетті. Әйелдердің бар жері басар тауы болмай қалады кейде. Балалар қиналады. Сондықтан мүмкін керек шығар, оны қарап шығайық. Съезд соңында әкім Амандық Ғаббасұлы делегаттар мен кандидаттарды құттықтады. Алдағы сайлауда сәттілік тіледі. Кезектен тыс жиында қаралған тақырыпқа қысқаша шолу жасады. Өңірдегі атқарылған істерді айтты. Мемлекет басшысы говорит, что елбасы сказал. Елбасы мен мемлекет басшысы айтқандай, бізде көп іс атқарылып жатыр. Ендігі жоспар шағын және орта бизнес көлемін ұлғайту. 2025 жылға 35%-ға жеткізу жоспарланды. Ал бізде Алматы облысында бұл көрсеткіш бүгіннің өзінде 34%. Жұмысты күшейтіп, ел мен өңір дамуы жолында бірігіп еңбек етуіміз қажет. Сондай-ақ өңірде атқарылған істі халыққа жеткізе айтып, түсіндіріңіздер. Сіздер енді халықтың адамысыздар. Осы съезде мәжіліске депутаттыққа кандидаттардың тізімі бекітілді. Ол тізімде өте белсенді, сенімді азаматтар бар екені бізді қуантады. Енді мақсаттарды бағдарламада көрсетілген орындауға біз бастауыш партия ұйымы ретінде атсалысып, барлық қолдан келген жұмысты жасаймыз деп сендіреміз. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Аптада елімізде азаматтық форумда өтті. 9-шысы «Қоғам мен мемлекет әріптестік пен дамудың 30 жылында біргеміз» деп аталды. Айта кетелік, үкіметтік емес ұйымдар да ел дамуына өзіндік үлес қосып жатыр. Қатарлары да көбейіп, қоғамдағы рөлдері де артқан. Мәселен, 1990 жылы Қазақстанда ресми тіркелген үкіметтік емес ұйымдардың саны небәрі 100 болатын, көзге ілігетіні 10 шақтысытын. 30 жылда 20 мыңнан асты, 5 мыңнан асты.
қауымы аса белсенді. Қазір оларды қолдауда лайықты. Соңғы 15 жылда үкіметтік емес ұйымдардың жобаларына бөлінетін қаржы 200 есеге артыпты. 25 миллиард теңге. Қайтарымы да қарымды. Елімізде түрлі бағыттар бойынша 10 мыңдаған жобалар жүзеге асқан. Биыл форум онлайн өтті. Мақсат міндеттер белгіленді. Жұмыс қорытындысы шығарылды. Жылдың үздіктері де елеусіз қалмады. Қатарында жетісулық 5 қоғамдық бірлестік бар. Олар Жігер М мүгедек спортшылар бірлестігі, Қазақ соқырлар қоғамының Талдықорғандағы қоры, Балқарлар этномәдени орталығы, Ұйғыр аудандық мүгедектер қоғамы. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінен жеткен аманатты жеңімпаздарға Амандық Баталов табыстады. Алдағы жұмыстарына сәттілік тіледі. Мен әрдайым мына қоғамдық бірлестіктер мен ұйым өкілдеріне айтатынмын. Әр істі бастағанда біреу үшін емес, біреуден қорқып емес, өздеріңнің ар-ұяттарың үшін жасаңдар деймін. Ары қарай да халық үшін мұқтаж жандарға қолдау көрсетіп, істеріңізді жалғастыра беріңіздер. Барлығыңызға сәттілік тілеймін. Онлайн түрінде қатысып, осыны жеңімпаз атанып отырғаныма өте қуаныштымын. Біздің осындай үкіметтік емес ұйымдардың бәрі, коммерциялық емес біздің ұйымдар, соны бағалап, осындай үкіметтік емес ұйымдарға қол ұшын беріп отырған мемлекеттің бағалап отырғанына, осы жұмысымызды ары қарай жалғастыруға үкіметтің көмегін қол ұшын беріп отырғанына ризамын. Бақытты өмір сүру үшін президент болу міндетті емес. Естеріңізде ме, 2016 жылы Астанада тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай Республикалық жастар форумында елбасымыз осылай деген болатын. Бастысы жақсы адам болу, сапалы маман болу. Басқасы адамды өз іздеп табады. Білім мен қабілетті ешкім тартып ала алмайды. Ондай адам өмірден өз орнын ойып тұрып алады. Өмірде өз жолын тапқан әр адам бақытты деген еді. Көшбасшы 2020 аптада Алматы облысының әкімі жылма-жыл тағайындайтын дәстүрлі байқаудың қорытындысы шығарылды. Жеңімпаз қыз-жігіттер елбасымыз айтқандай өмірден өз орнын тапқан жалынды жастар. Әр саладан үздік дегендер іріктеліп 20 номинация бойынша марапатталды. Әрбіріне арнайы кәдесі мен диплом, сондай-ақ 250 мың теңгелік сертификаттар табыс етілді. Жетісуда бәйгеде байқауда көп, ал көшбасшының орны бөлек. Өңірдегі әрбір жастың арманы. Мәртебесі жоғары жүлде биыл да таңдаулы таланттарға табысталды. Көшбасшының су жаңа жеңімпаздары дәл осы театрда марапатталды. 20 жас 20 саланың көшбасшылары, биылғы жылдың үздік танылғандары. Көшбасшылар кезек-кезек сахна төріне шықты. Мәртебелі марапаттың арнайы жүлдесі мен лентасын кеуделеріне тақты. Жоғары жастар сыйлығын әрбірі Амандық Баталовтың қолынан алып, тағы бір мәрте мерейлері тасып қайтты. Соның бәрі сіздер үшін, жастар үшін. Поэтому мен тілегім, аман-есен болыңдар, осындай дәрежеге жете беріңдер. Одан да болашақтарыңыз өте биік болады, жақсы болады. Если вы всегда будете порядочны, справедливы, будете идти по правильной дороге, сіздер будете руководить страной, будете руководить регионами. Вот такие, как вы, которые завоевывают уже в это время, ждут. Нам с полугода цель должна быть, мотивация должна быть и самое главное трудолюбие. Оқуда озат, өнерде өрелі, спортта сайып-қыран көрінгендер қатарында Нұржан Рахмет Қазынов та бар. Ол жастар үкіметтік емес ұйымының үздік көшбасшысы номинациясында топ жарды. Дәл қазір жеңімпаз менің қасымда тұр. Нұржан, жүлде құтты болсын. Рахмет Қамшат, бүгін мен үшін ерекше сәт. Бұл менің 2016 жылдан бері атқарған жұмысымның жемісі. Аудан бойынша, Қаратал ауданы бойынша және Алматы облысы бойынша жүзеге асырылған жобаларымның нәтижесі. Бұл күні Алмат Есенбековтің де жұлдызы жанды. Ғасыр жасаған жетісу аудандық Алакөл газетінің меншікті тілшісі. Қайырымдылық жасауда алдына жан салмады. Жыл бойына мұқтаждарға көмек қолын созды. Айдынды өлкеде бір арман қайырымдылық қозғалысын құрды. 2017 жылдан бері Айдынды Алакөлдің айбынды азаматтарының басын біріктіріп, бір арман қайырымдылық тобы мен қайырымдылық қорын құрған болатынбыз. Сол уақыттан бері әлкімді дүниелерді жүзеге асырып, әлі күнге дейін өз жұмысымызды тоқтатқан емеспіз. Осы салада атқарып жатқан қызметтің көшбасының көшін сүйру және алдыңғы қатарға шығу бұл оңай дүние емес. Сондықтан алдағы уақытта да осындай жұмыстарды жүйелі түрде жалғастыру, көкжиегін кеңейту біздің мойнымызға артылып отырған міндеттің бірі деп есептеймін.
Байқауға өткен жылы ғана енгізілген үздік жас әдебиетші номинациясы да өз жеңімпазын тапты. Бұл сыйлыққа биыл Елдос Тоқтарбай лайық танылды. Жас болса да ғылымға сіңірген еңбегі ауыз толтырып айтарлықтай. Қаламынан туған туындылары Ақ желкеннің ұландары жинағында жарық көрген дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты. Зор мүмкіндік тудырып отырғаны, мен бұны жай ғана сыйлық деп санамаймын. Бұны жастарға беріліп отырған мүмкіндік деп санаймын. Және сонымен қатар бұл аванс. Болашақта елімізді, жерімізге қалай қызмет етуге беріліп отырған мүмкіндік. Көшбасшылар кезек-кезек сахнаға келді. Көп көріп оларды ел таныды. Үздік студент аталымында Мадина Тұрдаш, спортта Динара Жұмабаева, жас ғалым номинациясында Берліқожа Жігер, Ажар Сұлтан, Жасұлан Бірыңғай балалар мен жасөспірімдер ұйымының үздік көшбасшысы атанды. Ал жылдың үздік жас журналисті болып Айман Асыл танылды. Еңбек жолын облыстық Жетісу телеарнасынан бастаған әріптесіміз журналистика бағыты бойынша биік тұғырға көтерілді. Салада жүргеніне 10 жылдан асқан. Бұған дейін Хабар 24 арнасында қызмет еткен ол, қазіргі таңда Алматы облыстық ішкі саясат басқармасының өңірлік коммуникация қызметі мекемесінде. Көшбасшы жастар сыйлығын алу баған үлкен жауапкершілік пен сенім артады. Бұл журналистика саласында бұл әлемде бұл белесті бағындырғаным маған үлкен қуаныш деп айтсам болады. Жалпы көшбасшы жастар сыйлығы бізге үлкен мәртебе. Жетісу жастарына жалын қосқан байқау осымен 15-ші рет өтіп отыр. Осы аралықта көшбасшының деңгейі өсіп, талабы күшейді. Тиісінше оны алғысы, көшбасшы болғысы келетіндер көп. Камшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Көрінген таудың алыстығы жоқ. 2023 жылы Алматы мен Талғар арасында жеңіл рельсті қоғамдық көлік қатынайтын болады. Жоба жүрдек трамвай деп аталады. Құны 260 миллион доллар шамасында. Ұсыныс иелері түрік инвесторлары. Макйол компаниясы әлемдік деңгейде танымал. 55 мемлекетте жол көлік инфрақұрылымы саласында жасаған жұмыстары бар. Қазақстанда да белгілі үлкен Алматы айналма жолы құрылысына 750 миллион доллар құюға шарттасқан. Облыс әкімімен кездесті. Талғар Қаскелең қалаларындағы жол қатынасын реттеуге ат салысқылары бар екендігін айтты. Жобаларын ұсынды, екі жаққа тиімді тұстарын таразылады. Егер сіз келсеңіз, біз бірден бастаймыз, жобалаймыз, қаржыны да өзіміз саламыз. Шыны керек, ірі іске уақыт керек, кем дегенде бір жыл. Жеңіл рельсті көлік құрылысы мен ескі жолды кеңейтуді қатар алып жүреміз. Басты проблема қазір жоғары Талғар мен жоғары Қаскелең жолдары. Сіздерде бірінші кезекпен жоғары Талғар трассасы мен жеңіл рельсті көлігін саламыз деп отырсыздар. Екінші кезекпен Қаскелең жолын төменгі жағынан Алматы Бішкек жолымен қатар салуға болады. Егер Талғар трассасы бойынша сіздер құрылыс бастауға бел бусаңыздар, оңыс деп қуанамыз. Бұл өте қажетті жоба. Екі жақ меморандум жасайық. Өз тарапымыздан жан жақты қолдау көрсетеміз. Бірге жұмыс істейік. Апта әкімдер үшін ауыр болды. Әсіресе облыс әкімі мен орынбасарлары әкімдікте үш күн бойы сағаттап, тағаттап жиын өткізді. Асығыстық танытуға болмайды. Ескі мен жаңа жылдың тоғысар шағы. Аудан қала әкімдері 2021 жылға жоба жоспарларын нақтылады. Өздері басқаратын әкімшілік аумақтарын дамыту бағыттарын бекітті. Жобаларын ұсынды. Қажеттілігін қорғады. Қаржылай қолдау сұрады. Алғашқы кезекте Іле Райымбек, Кеген, Ұйғыр, Панфилов аудандарының әкімдері тыңдалды. Іле мегаполис пен іргелес облыстағы ең ірі дамыған өндірісті индустриалды аймақ. Биылғы 10 айдың өзінде 390 миллиард теңгенің өнеркәсіп өнімін өндірген, 98 миллиард теңге инвестиция тартыпты. Жұмыспен қамту жол картасымен 94 жоба бар. Оған 17-те 5 миллиард теңге бөлінген. Қазір құны 3 миллиард 958 миллион теңге болатын 91 жоба жүзеге асырылып жатыр. Жыл соңына дейін 5560 жаңа жұмыс орны құрылмақ. 1463-і жұмыспен қамтудың жол картасымен. Thank you.
Қай салада да өсім бар, десе де өңірдің бетке ұстар ауданы 2021 жылға бірталай міндет қойып отыр. Негізгілерін аймақ әкімі Амандық Ғаббасұлына таныстырды. Айтар болсақ, өнеркәсіпте 15 жаңа кәсіпорын пайдалануға беріліп, 16 қолданыстағы өндірісті кеңейту жоспарда. Жоба жүзеге асса, 70 миллиардтан астам теңге инвестицияланып, 700 жаңа жұмыс орны ашылады. Өнеркәсіптік өндіріс көлемі 400 миллиард теңгеге жетеді. Береке Боралда индустриалды аймақтары дамитын болады. Құрылысы саласында 31 миллиард теңгенің жұмысы атқарылып, 158-де 5000 шаршы метр баспана беріледі. Биыл бақытты отбасы 7-20-25 шаңырақ 5-10-20 бағдарламасымен біз 86 адамға баспана бердік. 59 тұрғын үй кілтін ертең береміз. Сонымен қатар Боралдай мен Өтеген Батыр кентінен дәрігерлер үшін пәтер сатып алуға 69 миллион теңге бөлінді. Жыл соңына дейін аймақта 3 тұрғын үй салуға жобалық сметалық құжат жасалып, Өтеген Батыр кентінде 60 пәтерлі үй құрылысы құжатына өзгеріс енгізіледі. Нысандар құрылысы келер жылы басталады. 2,6 миллиард теңге қажет. Жалпы қазір ауданда мемлекеттен баспана алуға 3916 адам кезекте тұр. 7-20-25 бағдарламасымен көп қабатты үй салмақ. Басқалар оны істеп жатқан жоқ қой. Сондықтан оларға кезектегілер үшін қаржы беріңіздер. Іргелі аймақ әсем Алматымен шектескен, сондықтан талап зор. Аудан әдемі болу керек. Бұл мақсатта абаттандыруға 80 миллион теңге қажет еді. Облыс әкімі қолдады. Іле ауданы бір ғана өндірісімен 390 миллиард теңгенің өнімін өндіріп отыр. Агломерация аймағында Алматының жанында жатыр. Сондықтан аймақ атына кір келтірмей, қай жағынан болмасын жан жақты қолдап, көмек көрсетіңіздер. Кеген ауыл шаруашылықта аймақ 10 айда 21,3 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. 11,997 тонна тірі салмақта мал мен құс еті алынған. 100 тонна сиыр еті Қытайға экспортталған. 2465 гектар картоп алқабынан 45,668 тонна өнім жиналған. 3 ірі инвестициялық жоба ашылған. Келер жылға тағы 2 жоба іске асады. Бірі Сат ауылында 7 үлкен заманауи туристер күтетін нысандар пайдалануға беріледі. Жалпы Көлсай, Қайыңды көлі мен атағы шыққан өлкеге биыл 78 мың турист барған. 19,7 миллион теңге салық түскен. Кроме вот тури этого, как его, ауыл шаруашылығын? Ауыл шаруашылығын дамыту өз алдында. Екінші басты бағытың, қуатты драйверің туризм болуы тиіс. Көзін тапсаң, ауданға көл көсір табыс кіреді. Жергілікті халықтың әл-ауқат артады. Сондықтан жобаларыңды жөндеп жасап, қайта қарауға келіңдер. Келер жылдың мақсат міндеті тәптіштелген тыңдалымда аймақтың проблемалары көтерілді. Құмтекей магистралды каналын қалпына келтіруден бастап, жайылымдық жерлерді суландыру, мал қорымдарын, тұрғын үй, мәдениет үйі, фельдшерлік, акушерлік пункттарды салуға қаржы сұралды. Ел игілігіне арналған жобалар қатарында мектеп, жол, ауызсу мәселелерін шешуде көтеріліп, өңір басшысы барыске ақша беруді тапсырды. Райымбек қайта түлеген аудан картоптың мекені шаруашылық жанданып, биыл 6044 гектардың әр гектарынан 215 центнерден өнім алынды. 3000 гектарға отырғызылған санте және агрия картоп тұқымының әр гектарынан 222 центнерден өнім алынды. Қақпақ ауылдық округінен картоп шаруашылығын дамыту мақсатында 3 қақпақ сервистік дайындау орталығы құрылды. Шекаралы аймақтың құрылысы да қарқында. Өз алдына бөлінген 2 жылда 70 жаңа нысан тұрғызылды. Жұмыс орны көбейді. 2000 жас келді. Көркі көз тартатын тұрғын үйлер салынып жатыр. Сәулетті ғимарат құрылысын ауыл аймақтарда да салу жоспарда. Бірнешеуі таныстырылды. Қатарында ақын Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына арналған кешенді жобалар да бар. Мұқағалидің 90 жылдығы. Қарасазда не керек? Что тебе? Сразу скажи. Вот это өнер мектебі. Еще что? Барманбеков мектебінің капремонта текущий агунда. Не на? Школа бар орталық дамыды көш мектеп. Соған текущий ремонтқа 44 миллион теңге ақша. 44 миллион что такое? Заложи. Еще 26 миллион теңге ғана орталық көшенің шарбақтары мен тозып кеткен жаңағы опора освещения замена 26 миллион, 26 миллион. Ключи де тоже самое. Қажет қаржы бөлінеді. Ақын мерейтойына орай кешенді бағдарлама әзірлеңдер деген облыс әкімі жауаптыларға бұл істі абыроймен атқаруды міндеттеді. Деген жұмыстардың бәрін бітіріп қойдым, фок закончить. Ана үйлердің бәрін закончить, оставшиеся. Понятно? Жаңағы то, что ты там просиш, как его, акимат, это, сельский акимат, да? Сельский акимат, басқа фоки, фапы, по воде, по другим, как всем дает, если он берет. Жаңағы по воде, два канала, вот эти, обязательно.
Мәдени шаралар Панфилов ауданында да аталып өтеді. 2021-шылы әнші Дәнеш Рақышевке 90 жыл мерейтойға орай өнер мектебін қалыпына келтіру қажет. Аудан басшылығы 30 миллион сұрап отыр. Амандық Баталов беріңдерде де жалпы Жаркентчері ауыл шаруашылығына қолайлы. Жергілікті билік алдағы жылы 5 ірі инвесторлық жоба қолға алмақ. Жоспарын облыс әкімі тыңдалымында аймақ басшысының орынбасары таныстырды. Бірі өнеркәсіптік типтегі сүт фермасын салу мақұлданса, 2021-2023 жылдары үш кезең бойынша іске асады. Сондай ақ ақылды ферма, ет өнімдерін өңдеуге арналған зауыт пен ірі қара бордақылау алаңын ашсақ дейді. Құны 1,3 миллиард теңге болатын электр станциясының жоспары тағы бар. Жаркентпен жалғасқан Ұйғыр ауданында экономикасы қуатты аймақ. Аудан дамуының барлық индикатор бойынша көрсеткіші жоғары. Құрылыс, газдандыру, инфрақұрылымды жаңғырту жүйелі жүргізіліп жатыр. Кәсіпкерлігі ауыл шаруашылығы да озық. Ты тоже занимайся вот этим. Ты понял? Хочешь газифицировать? Хочешь складывать? Это долгосрочные инвестиции, но это самые надежные инвестиции. Понял, да? Сколько потом будут люди этим газом пользоваться, и его сети будут ему деньги приносить. Өлкеде туризм түліп келеді. Осы ретте облыс әкімі ішкі туризмді дамытып, шарынға барар жолды жасап, ыстық су көздерінде заманауи демалыс сауықтыру кешендерін салуды жүктеді. Ең бастысы... Теплица, и косточка, и яблоневый, да? Мал, құс, сейчас вот эту птица фабрику восстановили, запустили, и перл жабын қазір там келеді. Поэтому у вас задача, главное, ауыз бұршылық. Жайз Райсаева, Абзал Нүстепов, Жетсу телеарнасы. Ақжолтай хабар. Қапал Арасан шипажайы қайта жаңғыртылады. Амандық Аббасұлы әйгілі санаторий ғимаратын банктен кепілдіктен шығарып, халық игілігіне жарату жолында қарекет жасап жатыр. Жоспар іске асса, Қапал шипажайы халық саулығын қалпына келтіретін ірі медициналық сауықтыру орталығына айналмақ. Атап өтерлігі, бұл ұсынысты сала министрлігі де қуана қолдап жатқан көрінеді. Бұл игі жаңалық әкімдікте Ақсу ауданы әкімінің тыңдалымында айтылды. Ақсулықтарды Амандос Сабырбаев бастап келді. Аудан әкімі демалыста. Орынбасары Амандық Баталып баяндама оқытпады. Отырар отырмастан қызылша жайын сұрады. Зауытқа 90 мың тонна тәтті түбір өтіпті. 8 мың тонна аққант өндірілепті. Аз деді әкім. Кейді келер жылғы міндеттері тәтті түбірді көбейту екенін ашық мегзеді. 550 тысяч тонн, ты же сказал? Может, перерабатывать? Вы перерабатываете 90 тысяч. Это что это такое? Бұл жиын тыңдалым деп аталады. Аудан қала басшылары келер жылғы жоспарларын айтады, халқына керегін жеткізеді, ұсыныс беріп қайтады. Ақсулықтар алдымен цон сұрады. Халыққа қызмет көрсету орталығы салынса... Здесь будет здание и цона, и ЗАГСа, и выкладного центра, и ВТИ, и все в одном месте будет. Орталық салынатын болды. Әкім құптағанын көріп, ақсулық шенеунік қуана мектептер проблемасында көтерді. Тым тозғандары бар. Көшкентал, Савакурес и Культабан. Готовы они? Да, да. Вот это вносите предложение. Она страшна, она дай мектепте балдар оқима до сих пор. Мәдениет үйлерін жаңарту да көтерілді. Ақсу Қапал Матайдағысының жыры бітпей жүр. Соңғы екеуінің әңгімесі жобалық сметалық құжаттар төңірегінен тағы да аспады. Құжаттары дайын болғанда ұсынасыңдар деді әкім. Есесіне аудандық кітапқана жоқтығы, тозған фаптар, ауылға кіреберіс жолдар проблемасы үлкен әкімнің құлағына тиді. Ескерледі деген сыңай танытты. Ең бастысы Амандос Сарыбаев баспана құрылысы бойынша нақты қолдау тауып қайтты. Бізде үлкен проблема, 525 адам кезекте үйге тұр. Соған 50 пәтерлік 5 қабатты үйге қаражат сұрадық. Оны 2 жылға беретін болды. Сонымен қатар бізде 4 ескірген жарамсыз үйді бұздық. Солардың тұрғындарына инвестор келеді, сол үйлерді сатып алуға 500 миллион қаражат бөлуге көмек көрсетем деді. Сонымен қатар Алтынарық, Кенғарын, Сағабен ауылындағы медициналық пункттарға жаңадан салуға қаражат сұрадық. Оны құптады. Сонымен қатар қазір біз 7 ауылда осы медициналық пункттарын сынға келмейтін жағдайда тұр. Соның құрылысына, жобалау сметалық құжаттарына қаражат бөлуге көмектесуді айтты. Келесі аудан Кербұлақ. Махаббат Бегелдиев газдан бастады. Әкім үшін де, ел үшін де ең маңызды екендігін біледі. Дәуір капитал жауапкершіліктері серіктестігі жұмысын бастады. Бүгін күнгі 113 миллион 649 мың теңге
жергілікті бюджеттен бөлінді. Дәуір капиталдың өзінің құйған суммасы 1 миллиард 100 миллион теңге. Қандай ауылда не болатын? Газдандырмасын? Сарыжүк. Тоқ Сарыжүк? Пақат только Сарыжүк. 1 миллиард 200 миллион теңгенің жұмысын игерді. Бүгінгі күні жұмысы жақсы жүріп жатыр. Март айында Сарыжүк ауылын газға қосуға жұмыс жасап жатыр. Кербұлақтықтар үшін екі үлкен проблема бар. Бірі ауыз су, екіншісі агро су. Соңғысының тоқыраудан қалған жүйелерін жаңғырту керек. Матай талды бұлақ жаман бұлақ. Дәнекер Қасымбек Майтөбе су тоспаларын жөндеу қажет. Іске асса қосымша 14800 гектар суармалы жер айналымға қосылады. 100 шақырым суландыру жүйесін қалпына келтіру және оның құрылысын жобалауға 85 миллион теңге қаржы сұраймыз. Егер бұл жобасы қасса, мен былтырда айтқам, осы мәселені қоғалы өңірінде 10 мың гектар суармалы жер іске қосылады. Амалға басылады. 85 миллион пайыздыға. Ал ауыз су Сарыөзекте нөмір бірінші проблема. Сапалы ауыз су қол жетімділігін арттыру жобасы қолға алынған. Төртінші кезеңіне қаражат сұралды. Мақұлданды. Проектінің сомасы 1 миллиард 73 миллион шықты. Енді осы сұрауда бүгін сұралында қаражат, тиісті қаражат Амады Қаба солы қолдады. Келесі жылдан бастап республикалық бюджеттен осы төртінші кезең Сарыөзегіне, төртінші кезеңіне қаражат бөлінеді. Осы қаражат бөлінгеннен кейін Сарыөзектің су мәселесі толығымен шешіледі. Биыл ауданда 50 тұрғын үйдің жобалық, 65 пәтерлі көп қабатты үйдің жобалау жұмыстары басталған. Жүзеге асыруға қаражат керек. Амандық Ғаббасұлына жобалары ұнады, қолдады. Ұнады, это по программе, да? Да. Для очередников. Да, да. Везде, где для очередников, везде ақша бөлінді. Вы поняли, да? Чтобы очередь двигалась. Чтобы здесь врачи, учителя, многодетные, ветераны, да, очередь надо. И ана жердегі ана үйлер тоже, да? Тоже. Да? Сияры. Салындырды. То, что я говорил, вот такие вот застройки в каждом районе должен быть вот это. Ауданға 250 адамдық емхана мен орталық стадион қажет. Әкімдіктер ғимараттары бар жаңартарлық. Сарыбұлақта жарық жоқ. 11 шақырым электр желісін тарту керек. Тастөзек ауылына мектеп қажет. Сарыөзекке бейне камералар, ал ауылдарға көше шамдарын орнату шарт. Қоғалды кәсіптік колледж ашу өтініш. Махаббат Бигелдиев сұранысты жаудырды. Түйе сұрасаң бие береді деген деп әзілдеді шыны аралас. Әкім ескерту жасады, бірақ талай ұсынысын қолдады. Бигелдиев ауданына олжалы оралмақ. Ты все подряд хочешь? Да. Вот. Кішкене былай, надо же немного... Қанағат па? Да, қанағат. А то все подряд, ананда, мынанда, енді кішкене қалды мен ерде амалығы бар. Қаратал ауданы да тыңдалды. Қайрат Болды байыпта кіре ел бұйымтайын жеткізді. Бастысы баспана, ауданға білімді жас мамандарға жет. Кезекте тұрған әлжуаз әлеуметте көп. Ағымды жылы аудандық аурухана қызмет ету үшін келген жас мамандар қолдау мақсатында 3 пәтер берілген. Осы 2025 жылға 5 маманға пәтер беру жоспарлап отырмыз 20 миллион теңге. Жалпы бұл аудан әкімі де дайындықпен келді, қасша тізіп 28 проблемасын айтып берді. Қаржылай қолдау керек, басым бөлігі ескерілді. Егістік, қылша егеміз, күріш егеміз, сол үшін жаңағы су мәселесі кішкене проблема болған кейін осы сұрақты көтердік, жаңағы каналдардың су. Содан кейін Тентек өзені мен Қаратал өзенінде екі сооружениеге жаңағы проект жасауға соған қаражат сұрадық. Сонымен қатар ауылда жаңа орта Төбеде бір жаңа мектеп салу, сонымен Үштөбе қаласында бір мектептің күрделі жөндеу жұмыстарын жасау. Сонымен қатар жол жөндеу жұмыстары бар, мәдениет үйлерінің жұмыстары бар, сондай сұрақтарды бүгін көтердік. Ұсыныстарды қабылдады. Рахмет. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Жыл соңы аудан қалалардың 10 айлық даму қорытындылары шыққан шақ. Тыңдалымдарда жыл басынан атқарылған істерден ақпар да беріліп отырды. Мәселен, Қарасай мемлекеттік бюджетке 58,6 миллиард теңге кіріс түсіріпті. 102,8 миллиард теңге инвестиция тартыпты. 171,3 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріпті.
Ал Талғар ауданы быйыл ауыл шаруашылығында табысты. Жыл соңын 55 миллиард теңгемен аяқтамақшы. Өсім былтырғыдан 15,3%. Ет өңдеу жоспары 200%-ға орындалыпты. Қос ауданның осы және өзге де жетістіктерінен әкімдері Жандарбек Далабаев пен Серікжан Ерекешевтар құлақтандырды. Жоба жоспарларын ұсынды. Жұмыспен қамтудың жол картасы сеп. Қарасай ауданы биыл 10 айда 10 көрсеткіш көрсетті. Экономика тұрақта, негізгі салаларда өсу бар. Өнеркәсіп өндірісінде 270 миллиард, ауыл шаруашылығында 56 миллиард теңгенің өнім алынды. 103 миллиард теңге инвестиция тартылған. 171-де 3000 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Саудадан басқасы ілгерілеп келеді. 2020 жылда атқарылған жұмысты таныстырған аудан әкімінен Амандыға басула басты мәселені сұрады. Ну, два школы сейчас строятся, Батан и Штырык. Штырык мы получили 20 октября итоги, но работаем. Сейчас они уже полным ходом Какая работают. Какая сумма там? 500 миллионов. Қос мектеп жобасы Тым Қарабайыр кеңестік кезең ғимараттарын ұқсайды. Осылай деген облыс әкімі аудан басшысы мен сәулет құрылыс басқармасы басшысына сын айтты. Ой, бір нәрсе нелерді выдумывать етпейсің. За граница едешь, сразу школу видно. Понимаешь? Необычная архитектура, фасады, красивые какие-то эти малые формы. Не, а у нас стандартный вот этот. Өркенді өңірімізді кәсіби құрылышы білікті маман басқарып отыр. Сондықтан білім саласының әр ғимараты заманауи талапқа сай болуы тиіс. Осы ретте Амандыға басула орынбасары Рүстем Әліге жауапкершілік жүктеді. Ты вот куратор, я тебе получаю. Все проекты школ и детсадов бәрін, чтобы новый вот этот презентация сделать. Қарасай қуаттаудан әйтсе де шешілмей жатқан мәселе жетеді. Бірі үш ауысымды мектепті жою. Ол үшін Қошманбет ауылы, Қаскелеңнің Сәукеле және Южный ықшам ауданына мектеп салынса, жер сатып алу керек. Барлығына 257 миллион теңге қажет. Бұл ұсыныс тек Қарасай ауданында ғана емес. Облыстың барлық аймағында бар. Жер телімдерін алып, әлеуметтік нысандар салуға, сатып алуға қаржай амаңдар. Жолға мектептер мен балабақша, ауруханалар ғана емес, инженерлік желілер үшінде жер сатып алуға қаржы салыңдар. Өңір басшысы мақұлдаған жобалар қатарында Қаскелеңде өнер мектебін ашу, Белинский мен 1 май мектебін күрделі жөндеуден өткізу бар. Оқушылар тасымалдан назардан тыс қалмады. Биыл 11 автобус алдық, үлкен рахмет, қазір тасымалдау басталды, басталады, бәрін бердік. Енді бізде 6070 оқушы анализ жасасақ, тағы 17 автобусқа біз сұраныс жасасақ па деген ұсынысымыз бар. Қолдасаңыз. Тот раз 100% дегенде, тогда еще раз заложите, еще раз посчитайте. Аймақтағы өзекті мәселе медициналық инфрақұрылымды дамыту. Қаскелең қаласында қазір ескі аурухана бар, 50 жылға таяған, 500 адамға арналған. Ал қазір 300-ге халықты қабылдайды, тарлық етеді. Жеріміз бар Амандыға басшыз, Қаскелеңнің ішінде. Осыған 1000 келушіге арналған жаңағы емхана мен 200 төсектік орынға арналған стационар салуға жобалық сметалық құжаттамасын дайындауға 294 миллион. Ал мынау жұқпалы аурулар ауруханасы 1935 жылы салынған, сейсмикалық күшейту мен күрделі жөндеуді қажет етеді. Абай мен Кемертоған ауылындағы дәрігерлік амбулаторияда жарамсыз. Төрт елді мекенде медициналық қызмет көрсету ғимараты жоқ. Жібек жолы бекетінің ауылдық ауруханасында жөндеу қажет. Мерей дәрігерлік амбулаториясы да тозған. Где в хорошем состоянии, чуть-чуть подремонтируйте, их оставьте. А где вот страшные, ветхие, вот такое, вместо них вот это вот, то, что модульный. Вот сондай вот әр аудандарға қойып береміз. Әкімдік ғимараттарында жаңарту керек. Жалпы ауданда бір қала, 10 ауылдық округінің барлығында әкімдік ғимараты бар. Оның 8-і бұрынғы сельсовет кеңсесінде отыр. Әсіресе плачевный Жандосовта ауылдық округінің әкімдігі 69 жылы салынған. Бөлменің төбесі құлады. Қазір жасаңдар, давай, я тебе не против. Сделайте типовой проект, это же сельский акимат. Біреуін типтік жоба қылып жасаңдаршы. Бұл ауылдық әкімдік қой. Онда бөлмелер де бірдей болуы шарт. Көлемді де, құны да. Көлемі де, құны да бірдей болуы керек. Бар жерде осындай ауылдық әкімдіктер салыңдар. Тыңдалымда тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына жататын біраз проблема көтерілді. Облыс әкімі қолдады, жылда жетістікпен аяқтауды тапсырды. Все вопросы решаются. Жылды жақсы қорытындылыңдар и освоение басқа мектептерді бәрін. Талғар туризм мен ауыл шаруашылығы телдамаған аудан. Соңғысы бойынша биыл жыл соңына дейін ішкі жалпы өнім 55 миллиард теңгеге жетпек. Бүгінге дейін 149 тонна ет Қытай Халық Республикасы мен Вьетнамға экспортталды. Жалпы құны 1,3 миллиард теңге болатын 4 инвестициялық жоба жүзеге асты. Өндіріс пен кәсіпкерлікте өсім бар, десе де маңызды мәселелер жетеді. В районе разрабатывается ПСД на строительство 10-72 квартирных жилых домов
Ауданда жаңа шағын ауданында 9 қабатты 72 пәтерлік тұрғын үйлер мен инженерлік желісін жүргізуге жобалық сметалық құжаттама әзірленіп жатыр. Бірінші кезектегі 5 үйді аяқтау мерзімі келер жылдың наурызы. Екінші кезектегі 5 үй мамырда бітуі тиіс. Осы құрылысты бастауға сізден 2,5 миллиард теңге сұраймыз. Тағы инженерлік желі құрылысына 100 миллион теңге бөлгізсеңіз. Биыл ауданда нұрлы жер бағдарламасымен Талғар қаласында 6 көпқабатты үй салынып бітті. 5529 адам үй кезегінде тұр. Тұрғын үйлердің салыну қарқыны кемшін, істі ілгерілету қажет. Осы ретте өңір басшысы облыс пен аудан жауаптыларына құрылысты кідіртпеуді тапсырды. Амандық Ғаббасұлы блокты модульді қазанды орнату жобасын жалғастыру жұмысына да айрықша мән берді. У нас подключили 26 двухэтажных домов. Ауданда 11 блокты модульді қазанды орнатылып жатыр. Оны біткен, соңғысы қалды. Бәрі бірдей іске қосылса, Талғар қаласындағы 102 көп қабатты үй жылумен қамтылады. Енді бізде қалада 2 қабатты, 208 пәтерлі 26 және 6 ауылдағы 32 5 қабатты үйді қосу қалды. Осыған 31 блокты модульді қазанды орнату керек. Ол үшін жобалық сметалық құжаттамасына 105 миллион теңге керек. Блокты модульді қазанды орнату жайдан жай қолға алынбады. Талғар, Қаскелең, Іле ауданында өткір проблема еді. Кеңестік кезеңнен жұрт 5-ші қабатқа көмір тасып, үйін жылтты. Иістеу өрт оқиғасы жиі орын алатын. Осы олқылықты оңалтуда Амандық Баталов Талғарда тың жоба бастаған. Алдымен Бозторғай шағын ауданында бастады. Қазір аймақта 21 блокты модульді қазандық жұмыс істеп тұр. Жоба бойынша құр қазандық орнатылмай, айналасы абаттандырылып, ел игілігіне берілген. Жалпы бұл іс жұмыспен қамту жол картасымен 3 кезеңмен атқарылды. 1,2 миллиард теңге бөлінді. Нәтижесінде 76 көп пәтерлі тұрғын үйдің 33 ауласы жасалды. Благоустройство, игровые площадки, бельевые, вот, скамейки, бәрін дұрыстап, сөйтіп адамдарға тапсырып беріп, соны республика бойынша көрсетпейсіңдер ма? Тыңдалында Талғар ауданын дамытуға бағытталған жан-жақты мәселелер қаралды. Білім мен денсаулық сақтау саласында да өзекті проблемалар көтерілді. Арық, тротуар, көше жарықтарын, электр желілерін тарту, жол жөндеу жұмыстары қамтылды. Әр жоба қорғалды, қаржы бөліне тек жүйелі жұмыс істеу керек. Осы тұрғыда өңір басшысы талғарлықтарға табыс тіледі. Вопрос хорошо поднимается, а там... Қазір жақсы мәселе көтеріліп отыр. Жобалар көңілге қонымды. Осындай бастама ұсыныстар болу керек. Жуырда түріктермен кездесіп, жоғары Талғар трассасы жайлы сөйлестік. Ешкімге бір шаршы метр жер бермеңдер. Егер келешекте осы жоба іске асып, жеңіл рельсті көлік қатынап жоғары трасса кеңейтілсе, аудан өркендейтін болады. Жоспарға сай жұмыс істеп, бастаған істі аяғына жеткізіңіздер. Райсаева, Абзал Нүсіпов, Жетсу телеарнасы. Алақай, дейміз бе балаша, жаңалық бар тамаша. Алагөлде отандық артек салынады. Даңқты балалар лагерінен артық болмаса кем болмайды. Ақшиде, бұрын ауданда жалынатты лагер болыпты. Дәстүр жаңғыртылады. Әлібек Жақанбаевтың ұсынысы. Амандық Баталып қуана қолдады. Бұйыртса 2021 жылы қолға алынады. Аудандары үшін маңызды деген мәселелерді Балқаш, Еңбекші Қазақ, Жамбыл аудандарының әкімдері де көтерді. Ұтымды жобалары қолданды, ұтымсызы кері қайтты. Мәдина Берік қызы топтасын. Еңбекші Қазақ ауданы кез келген саланы дамытуға қолайлы аумақ. 10 айда ауыл шаруашылығы 117,3 миллиард теңгеге жеткен. Соя, жеміс, жидек, асыл тұқымды ірі қаралар, инсентивті бақтар жұмыстарын жүргізіп жатыр. Өнеркәсіпте де ілгерілеу бар. 38,6 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Биыл қазба байлық комбинаты, жел станциясы және гидроэлектростанциясы құрылыстары басталды. 35,2 миллиард теңге инвестиция тартылған. Десе де облыс әкімі Амандық Баталов бұл жұмысқа қарқын қосу керектігін міндеттеді. Мегаполиске жақын орналасқан аудан болғандықтан инвесторларға бар жағдайы жасауға болады. Аудан әкіміне кәсіпкерлерді көптеп тартуды тапсырды. Везде Еңбекші Қазақстан бұл хвасте, да? В этом году такие планы построить. Тебе завтра в очереди стояли инвесторы. Инвестфорум сам проводил. Я целый слушай, как он, западная область стоит. Территория, халқында бар, бәрі бар. Понял. Особенно вот это то, что сейчас интенсивные сады, плодовочная продукция, вот, перерабатывающая промышленность. И ты вот эти вот показатели, объем, бэрлога должно у тебя расти, и экономика должна на глазах подниматься.
Еңбекші Қазақ ауданында суармалы су тапшы. Ирригация жүйелерінің тозығы жеткен, жөндеуді қажет етеді. Бұл өзекті мәселе бірнеше ауылдық округте тіркеліп отыр. Осы ретте облыс басшысы бұл мәселені жауаптыларға бақылауға алуды тапсырды. Мұнан бөлек аудандағы су жүйелері де ескірген. Жөндеуден өткізу үшін 150 миллион теңге қажет. Сонымен қатар аумақта халыққа қызмет көрсететін мекемелер апатты жағдайда тұр. Один земельный центр занят. Архитектура, все сидят в старых неприспособленных помещениях, вот на слайдах видите. В здании Салпюсик, одно здание. В этом и разместить там open space. В хорошем месте, чтобы он участок подберут. Сделайте хорошую. Салпюсик. Ал Жамбыл ауданда инвестиция көрсеткіші күрт төмендеген, 10 айда 19 миллиард теңге тартылған. Өткен жылмен салыстырғанда 12 миллиард теңгеге кем болып отыр. Бұл жұмыс бойынша Амандық Баталов аудан әкіміне сын айтты. Алдында 15 аудан өтті. У всех какие-то есть инвестиционные проекты, все что-то делают, все что-то шевелятся, проинвесторлар шақырып. Жамбыл ауданы суармалы алқапты ұлғайтуға мұқтаж ол үшін 5 магистральды каналды реттеу қажет 450 миллион теңге қаражат керек. Мұнан бөлік, аудан әкімі тұрғындарды баспанамен қамту үшін Ұзынағаш ауылы кіреберісіне көп қабатты тұрғын үй салуды ұсынды. Өңір басшысы бұл жобаға қолдау танытты. Вот в каждом районе вот такое должно быть. Келесі жылы Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығы. Осыған байланысты аудан әкімі аумақтағы Жамбыл атындағы өнер мектебіне күрделі жөндеу қажеттігін жеткізді. Амандық Баталовтан жобалық сметалық құжатына 2 миллион теңге бөлуді өтінді. Бұл жобаға да облыс басшысы қолдау білдірді. Мадина Берікқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Бұл тыңдалымдарда белсенділігімен танылған әкімдерде бар. Бірі Нұрлан Құматаев, Қапшағай қаласы да ірі, әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштері де сай. Өнеркәсіпте жылды 83,1, ауыл шаруашылығында 22,1 миллиард теңгемен аяқтамақ. Салық түсімдері мен міндетті төлемдердің өсімі 118,2%-ға жетпек. Жыл басынан 3415 жаңа жұмыс орындары ашылыпты. 2021 жылға жоспарларда ауқымды 4 жаңа өндіріс орнын ашып, 4 кәсіпорынның іргесін кеңейтпек. 27,6 миллиард теңге инвестиция құйылады. 495 жаңа жұмыс орны ашылады. Сархан ауданының әкімі Талғат Қайнар Бекіпте тыңдалымнан абыройлы өтті. Жоспарлары көп, қуантар көпті. Облыс әкімінен қаржылай қолдау да сұрады. Ауданда 9 түрлі проблема бар. Бірі Тәуке мен Ашылы өзек каналдары. Күрделі жөндеуіне 888 миллион теңге керек. Облыс әкімінің талабы да аграрлық салаға байланысты. Аудан өнімді игерлер алқаптар аумағын арттыруы шарт. Қапшағай қуатты қала аймақтағы инвест жобалардың дені осында жүзеге асырылып жатыр. Қаржы құйып ісін ілгерлетуге ниеттілер қатары келер жылы да артады. 2021 жылға 7 жоба әзірленген, тыңдалымға келген шаһар басшысы жоспарларын жіпке тізгендей баяндады. Бірі әйгілі Маревин Фуд жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Кәсіпорын аумағын кеңейтіп, алкогольсіз сусындар өнімдерін нарыққа шығармақшы. Жылына қуаттылығы 10 мың тонна, қосымша 150 жаңа жұмыс орны ашылады. Табосы аумақтан құрама жем шығаратын агроөнеркәсіптік кешенде салынады. Арна индустриалды аймағында қолға алынған бастамаларға тежеу болып тұрған бір мәселе – инженерлік коммуникация желілері. Нұрлан Құматаев осыны қалыпқа келтіруге әкімнен қолдау сұрады. Қазір ол жерде инженерлік коммуникация жоқ. Сонымен біз ана жеті жобаны іске асыратын мекемелердің бәрін шақырдық. Мына жерде мощностарын бәрін көрсеттік. Олар қазір өздерінің мойындарын алып отыр. Су жүйесін және жол жүйесін өздеріміз жасаймыз дейді. А тек қана бізден сұрап отқаны жаңа пайыздыға, жаңа наэлектристі, наэлектроснабжение пайыздыға 75 миллион бізге бөліп берсеңіз, біз оны өзіміз жүргіземіз онда. Ұсынысын аймақ басшысы құптады, бірақ жеті жоба бойынша жетекші компаниялармен тағы бір кеңесіп қажеттіліктерін анықтап алуды айтты. То, что Marvin Food расширяется, это здорово. То, что еще 30 гектаров теплицы дополнительно будут строиться.
Қала әкімінің әлеуметтік саладағы ұсыныстары да қолдау тапты. Қапшағайда 900 орындық жаңа мектеп құрылысы басталады. Құны 2,4 миллиард теңгелік жобаның сараптамалық құжаты әзірленген. Слайдта көрсетілген сызбасын Амандық Баталов ұнатты. Жаңа 120 орындық білім ошағының іргетасы Қосқұдық ауылында да қаланады. 2021-дің негізгі жоспарына баспанамен қамту ісі де еніпті. Это же город. Да, у меня, значит, 3,9 гектаров микрорайон. Онши микрорайонда 3,9 гектар жерім бар менің. Биыл ғана госакцисын жақында алдық, отдел строительства бердік. Соған мен 6 үйге заявки беріп жатырмын на строительство и на ИКС. Ну, на сеть. 6 үйге 60 квартир алып қатерге. Значит, 81 миллион тенге маған керек қазір на строительство и 21 миллион тенге керек на инженерный сети. Қаламаңындағы Шенгелді ауылында 13660 гектар суармалы жер. Алқапқа су жеткізу шаруалар үшін бас ауыртқан мәселе болып келген. Бұл бұйымтайдың шешімін қала әкімі тауып қайтты. Ирригациялық жүйені қалыпқа келтіруге облыстан тиісті қаржы бөлінеді. Сарқанда да 35 мыңнан аса суармалы жер бар. Аудан әкімі алға қойған меже оны толық игеру. Талғат Қайнарбеков келер жылы қос каналды толықтай жаңғыртып беруге облыс әкімінен көмек сұрады. Тәуке ашөзек суағарларын күрделі жөндеуіне 888 миллион теңге қажет. Жобаның сметалық құжаты дайын, ұсынысын облыс әкімі қуана құптады. Ақсу қант зауытына әкелінетін тәтті түбірдің басым бөлігін сарқандық шаруалардан. Сол себепті суармалы жерлер қолданысқа енсе, өнім көлемі де артуына негіз болмақ. Хорошо будет, где свеклосеющие с местным, даже республика бермесе де местный, да, берік надо развивать эти семьи. Жол абаттандыру құрылыс жұмыстары күн тәртібінен түспек емес. Шаруалардың әрқайсысына Талғат Қайнарбековтің жобасы дайын. Әкім тек қажеттіліктерін сұрады. Ауданда жалпы 30 мектеп болса, соның 12-сі тозған. Күрделі жөндеуді қажет етіп тұр. Жағдайды саралаған аймақ басшысы білім ошақтары біртіндеп қалыпқа келтіріледі. Екеуі келер жылы жаңаланатынын айтты. Саялы өңір басшысы тау туризмінде түлетуді қолға алыпты. Жоңғарлатау ұлттық паркіміз бар, сондықтан да оны дамыту үшін біз жолдарымызды салуымыз керек. Сондықтан және облыс әкімінен қолдау алып, ол жолдарымызды ретке келтіріп алсақ, ертен туристер келеді, ертен жақсы объектілер ашылады. 25 шақырым қазір сұрап, Тополевка мен Жалаңашқа дейін. Екінші бағытта кордоннан Жалаңаш көлге дейін 13 шақырым. Соның бәрін ретке келтіріп алсақ, ертен потенциал деген өте үлкен. Сарқандықтар салынса деп тосып жүрген тізімде спорттық нысан да бар. Ауданда бүгінде бірде-бір стадион жоқ. Өңір әкімі жеткіншектер үшін спорттық сауықтыру кешенін салып берсе деп өтініш білдіріпті. Әкімнің бірінші орынбасары жобаны қайта пысықтап, ұсыныс беруді тапсырды. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Өткенге есеп болашақ меже. Көксу Қаратал аудандарының басшылары да есеп берді. 2021 жылға атқармақ істерін таныстырды. Проблемаларды тізді. Қаржыға келіп тірелетін тұстарды да ашық айтты. Ұсыныс тілектерін облыс әкімінің орынбасарлары тыңдады. Өткен 10 айда Алмас әділ де қорытты. Көксу ауданының әкімі бар салада өсім сақталған статистикамен тізді. Ауыл шаруашылығында 101, өнеркәсіпте 82%-ға жеткен. Ал келер жылға алаңдайтын мәселесі көп. Бастысы әлеуметтік сала. Аудандағы үш емдеу мекемесінің тозығы жеткен. Күрделі жөндеуді қажет ететін Жамбыл, Қаратал, Жетіжала ауылындағы нысандар. Соңғы 15 жылда күрделі жөндеу көрмеген. На разработку, реконструкцию. Жобалық сметалық құжаттар әзірленуде. 49-да 5 миллион теңге. Мекемелер бұрынғы кезеңмен салынған. Қазіргі кезде 350-ден бастап 900-ге дейін адамдарды қабылдап, қызмет көрсетіп жатыр. Ғимараттар тар, келушілер симаған соң мектептің екі кабинетін жалдамалы жасадық. Келерге оқу жылында Балпықпей ауылында Алдабергенов мектеп оқушылары үш ауысымда оқуы мүмкін. 740 орынға лайықталған білім ошағында қазір 1061 бала білім алады. Қажеттілікке байланысты аудан әкімі тағы бір жаңа мектеп керектігін айтты. 600 орынға лайықталған нысанның жобалық сметалық құжаты 81-де 3 миллион теңге. Алмас әділ әкім орынбасарына қолдау көрсетулерін сұрады. Келер жылғы көгілдір отынмен қамту ісі де біраз қаржыны қажет етеді. Балфи ауылы толық газбен, орта қысымды газбен қамтылды. Және де қазіргі уақытта үйлер қосылып газдандырып атыр. 940 абонент қосылды. Барлығы қосылатын 3300 абонент Балфи ауылы бойынша. Ақша бөлініп қалыпқа келтірілсе деген тізімде Ескелді ауданындағы су құбыры желілері бар. Бұл шаруаны аудан әкімі келер жылға үлкен жобаға топтапты. Бүгінде сараптама қорытындысы алынған, жөндеуге 1 миллиард 200 миллион теңге қажет.
Іске асса, Қарабұлақ ауылындағы 10 мыңнан астам тұрғын сапалы ауыз суға қол жеткізеді. Әбден тозығы жеткен Көкжазық, Ақынсары ауылдарындағы мәдениет үйлерінде қайта қалыпқа келтіру керек. Аудан басшысы орталықтағы саябақты жаңалауға көмек сұрады. Қарабұлақ ауылындағы саябақты ретке келтірсек деп отырмыз. Сараптама қорытындысы алынды. 638 миллион теңгеге шығып отыр. Тұрғындардың демалып тынығатын орны ауданда жоқ десем де болады. Келер жылға жоспарға енгізіп отырмыз. Қолдау көрсетсеңіздер. Сонымен қатар көшелердегі ескірген шамдарды жарықтандыруға, ауыстыруға 208 миллион теңге қажет. Жылжабар жиында қалыс қалған мәселе болмады. Әкім орынбасарлары әр ауданның көрсеткіш кемшілігін саралап, нақты тапсырмалар берді. Олқылықтарды жыл соңына дейін талап үдесінен шығару міндеттелді. Кәмшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкент, Жетісу арнасы, Талдықорған. Текелі қаласы моноқалалар тізіміне енгені мәлім. Енді смарт-сити технологиялы туристік хабқа айналуы мүмкін. Қала әкімі Батыр Молдахметовтің ұсынысы. Текеліде туристер үшін тегін вайфай тарататын тач-скринттік жүйелі интерактивті ақпараттық қондырғы орнатқысы бар. Қуаты бұрқан бұлаққа дейін жетерлік. Ең бастысы Текеліде жаңа ықшамаудан салынуы мүмкін. Көп қабатты үйлерді көптеп салу туралы ұсынысын Амандық Баталып қуана құптап қолдайтындығын ашық айтты. Соңғы түйенің жүгі ауыр, ең соңғы тыңдалым Талдықорған қаласынікі. Ғалымжан Әбдірайымовқа оңай емес, облыс әкімінің тап қасында отырады. Қалт еткен қимылы көз алдында. Қала да үлкен, тиісінше талап та сұраста екі есе. Меруерт Қыдырбай қызын тыңдалық. Баспана мәселесі текеліктер үшін өзекті. 906 тұрғын кезекте тұр. Оның 151-і жетім, 450-і аз қамтылғандар. Сондықтан жаңа әкім Батыр Молдахмет осы мәселені шешу алғашқы кезекте екенін жеткізді. 2021 жылға 40 жалдамалы пәтер салуды ұсынды. Халық игілігі негізіндегі ұсынысқа әкім бірден келісті. Тіпті көп қабатты үйлерден шағын аудан салу керек деді. Жобаны іске асыру үшін не қажет? Біз соның барлығын береміз. Қаржы бөлінеді. Енді сен үй салатын аумақты таңда. Бас жоспарды әзірле. Нұсқасын дайындаңдар. Текеліде жаңа шағын аудан болсын. Көп қабатты 7-8 үй салыңдар. Тағы Қазақстан бойынша ең ұзын Қонаев көшесі абаттандырылатын болды. Жасыл желектенеді. Моноқала жолдары жөнделіп, көшелер жарықтанады. Жұмыспен қамту орталығы салынып, мәдениет үйі күрделі жөндеуден өтеді. Келер жылы шахтаның қалдық суын тазарту жұмыстарына 30 миллион қаржы бөлінеді. Батыр Молдахметов текелдегі түйткілді су мәселесін де ескерусіз қалдырмады. Амандыға басулы проблеманы шешуге қажеттісін сұрады. 13,4 миллиона, чтобы завершить в этом году. Ауызсу мәселесін шешуге 13,4 миллион қаржы қажет. Бұған 4 ұңғыма бұрғыланады. Істе Сартөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қолға алуға дайын. Қолдасаңыз, олар жұмысты жыл басында бірден бастайды. Жалпы келер жылы текелде атқарылар істердің бірегейі осылар. Амандық Баталып жаңа басшының тек ұсыныстарын тыңдаумен шектелмеді. Бағдар берді. Басқаратын аумағына лайықты істі қолға алуды тапсырды. Инвестиция тарту жұмыстары назарда болсын деді. Тіпті идеясымен де бөлісті. Балық шаруашылығын дамыт. Текеліде тау суы бар. Пайдаланылады. Форельді шаруашылықты қолға ал. Істі бастасаң, туризм мен кәсіп қатар дамиды. Келіп балықты алатындар көп болады. Алғашында облыс аумағында сатасың. Кейін ел аймақтарына мүмкіндік болса шетелдерден ұсыныс түсер. Сондықтан осы іске инвестор тап. Қолға ал. Тыңдалым Талдықорғандық әкімнің ұсыныстарымен аяқталды. Келер жылы облыс орталығы іргесіндегі үш саяжайға сумен жабдықтау желілері тартылады. Бұған жергілікті бюджеттен 1 миллиард 600 миллион қаржы бөлінеді. Сондай-ақ медициналық колледж бен қалаға кіреберіс 3-ші бөлімше маңында жаяу жүргіншілер өткелі салынатын болды. Қала әкімі абаттандыру және тазарту жұмыстарына техникалардың жеткіліксіз екенін еске салды. 39 техника қажет деді. Қаржы бөлуді сұрады 100 миллион. Мен әр жыл сайын айтам, Талдықорған үшін арнайы жеке техникалар қажет. Бұл облыс орталығы, сондықтан жеке құрылғылар болуы міндетті.
ескірген техникалардың барлығын жаңартыңдар. Бұл мәселені мен бұрыннан айтып келемін. Көшелерді қардан тазалайтын, сыпыратын техникалардың заманауын қарап, тексеріп жақсысын сатып алыңдар. Техникаға міндетті түрде бөлінеді. Алайда өңір басшысының қала әкімі жұмысына көңілі толмады. Инвесторлар тарту ісіне әлсіз екенін айтты. Индустриалды аймақтың жұмысы ілгері емес деді. Облыс орталығы өзге қалалар мен аудан орталықтары үшін үлгі болуға жет екенін алға тартты. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпақ аман болсын. Жексенбіде жүздескенше.